Паразит сөзсіз. Ал оқыңызда соған жауап беріңіз. Сабақта меңгере сабақты меңгере алдыңыз ба? Менің ойымша мен сабақты меңгере алдым, себебі мен осы сабақта көптеген маңызды ақпараттар алдым, және де осы ақпараттарды үйде қолданып, үйде қайталап барлығын келесі сабаққа одан сайын дайындықпен барып, өзімнің білімімді, өзімнің деңгейімді жоғарылатамын деген үміттемін. Тамаша. Және де ұнаған ойыңызға қонымды болған ақпарат, жаңағы паразит сөздер тілді жалпы өзінің көрінісінде бұзатындығы ойыма жетті. Сондықтан енді мен паразит сөздерсіз сөйлеуге тырысамын деп ойлаймын. Және де осы паразит сөздерден арылу үшін әр сөйлеген сөзімді ойлана отырып айтамын. Тамаша. Қандай, әне паразит сөзсіз сөйлейін десеңіз, барлығы керемет қолыңыздан келіп тұр. Келесі жаттығулар қиындығын қалай бағалар едіңіз? Өткен сабақтардағыдай маған кішкене әріптерді айту қиындырақ болады. Мен және де диафрагмамен демалған қазіргі уақытқа дейін маған кішкене қиындық тудырады. Бірақ та ең бірінші сабаққа қарағанда менің ойымша қазір менің сөз тазалығым жоғарырақ деп ойлаймын. Тамаша. Ал жалпы осы сабаққа келгеніңізге қандай да бір сіздің мысалға өзіңіздің ойыңызды естігім келеді. Сабаққа келгеніңізге өкінбейсіз бе? Не беріп жатыр өмірде? Мысалға енді бізде қазір 3-ші сабақ қой. Осы 3-ші сабақта өмірде қолданып жүрсіз бе? Сабақтағы өткен дүниелерді мысалға өзгерістер алып келіп жатыр ма? Мысалы, өткенде менде бір сабақ болды, бір сабақ болды, сол кезде сіз айтып едіңіз. Постоянно, если выступлениеға деген бір күн бойы бір күн бұрын дайындалмасаңыздар, сіздер сахнаға шықсаңыздар, қиын болады, яғни сахнаға шықпай қойған дұрыс айтып едіңіз. Және де мен келесі күні сабаққа бір күн бұрын дайындалдым, оған дейін мен олай істемейтінмін. И менің ойымша сол сабақта айтқан сөздерім менде анығырақ, ойымды анығырақ жеткізе алдым. И сол бір күн бұрын дайындық күшті көмектесті, иә? Енді осылай келесі кездерде де постоянно дайындықпен барамын деген үміттемін. Тамаша. Өмірде, яғни көмек болып жатыр, иә? Ал енді үй жұмысы бізде берілген ұлағат сөздерді жаттап, қолданысқа енгізіп бастайсыз. Жаттығуларды үздіксіз күні бойы жасаңыз, яғни жаңағы фундаменталды жаттығулар, күнделікті. Және бүгін өткен ең маңызды жаттығу даусымызды лезде өзгертетін. Қандай жаттығу болды? Радио? Жоқ. Жаңағы сізге күліп жасай алмадыңыз ғой? Сол жаттығу бізде өте керемет жаттығулардың бірі. Бұл жаттығу бізде лезде өзгертеді, моментально. Негізі дұрыс жасаған уақытта, күлмей жасаған уақытыңызда сіз байқауыңызға болатын еді. Енді сол үшін мен сізге айтып жатырмын, үйге барғанда дәл сол жаттығуды жасап, жаңағы радионы оқып көріңіз, болмаса бір ақпаратты оқып көріңіз, жақсы ма? Нақыл сөздермен батаны жаттайсыз. Инстаграм желісінде қолданатын болсаңыз, дала көрінісін түсіріп, болмаса біреуден скачивайте видеоны, сосын соны 1 минуттық әртүрлі ракурстарда қолданып, CapCut программасымен дауыс жазасыз. Яғни озвучка жасайсыз жаңа радионы. Бағанағы сөз бар ғой, радионы. Сол сөзді оқисыз. Текстпен өзіңіздің даусыңызды жазып саласыз. Мені белгілеуді ұмытпаңыз, біздің парақшаны болмаса, Инстаграм жүргізбейтін болсаңыз, жай жаңа болды ғой, мен сізге көрсеттім ғой.